Достар, бүгін менде видео және де челлендж болады. Челлендждің аты бір күн тек қана біз розовый түсте тамақтанатын боламыз. Ендеше бастаймыз. Вот, бұл өмірде де шын, бұл менің кейіпкерім. Короче, мынаның шашы да бар маған ұқсайды, потому что давайте алайық. Кеттік. Ең бірінші ұйқымыздан тұрамыз. Барамыз да бет қолымызды жуып, тісімізді тазалаймыз. Бұл бізде щетка жоқ, тазалап. Вот, и мен тісін тазалаймын мен азанда күнде. Бұл жерде просто жоқ болғандықтан кетіп жатырмын, давайте жуайық. Анау. Қазір киінеміз. Қандай бір розовый киім бар? Топ тұр екен. Менде розовый көйлек жоқ. Сол үшін мынаны кие береміз. Осыны киіп, пижамамызды мында қойып қоямыз. Так, енді біз боянамыз. Так, сосын мынандай бар екен. Енді шашымызды тараймыз қазір тарақ алып. Давай кеттік. Так, болды, киініп алдық. Енді басымызға бір бәле тағып алу керек еді. Мен ободок жақсы көремін. Мынаны жинамай жатыр, мына жерде. Давайте мына жерде тұра берсін. Енді тамақ ішеміз. Холодильникте не бар? Так, бізде розовый зат болу керек. Короче, достар, менің күлгін затқа тапқаным осы. Хлопья және де осындай бір бөтелке су және де осындай екі не. Атын білмейді екенмін. Давайте кеттік. Мынаны мына жерге салып алайық. Хлопьяны кесеге салады екен. Мынаны мына жерге салып қояйық. Так, хлопьяны мен өзім қолымда ұстап тұрайын. Ал мынаны мына жерге, суымды мына жерге қойып қояйын. И қазір мен мына жақтан кесе алып келемін, қазір күтіңіздер. Короче, менде таңғы ас осы. И міне хлопья, и оған қазір сүт құямыз. Сүт негізі аппақ болады, бірақ тамақ үшін құятын боламыз. Вот, сүт осыны қазір құятын боламыз. Так, болды. Мынаны мына жерге холодильникке емес, мына жаққа қоя салайын. Қай жерге қоямын? Мына жерге. И суымды құйып алайын. Вот осындай су. Так, маған ас болсын, давайте мен жеймін. Егер сіздер де тамақ жеп жатсаңыздар, сіздерге де ас болсын. Давайте кеттік, тамағымызды жеп алайық. Так, мен онда тамағымды жеймін. Достар, негізі мына жерде сүйегін алып жейді ғой, жаңа мен жегеннің. Бірақ оның, короче, сүйек алмай ма, бір бөлек ол, короче. И қазір хлопья жейміз. Достар, мен, короче, жеп біттім и суымды ішемін қазір. Болды, енді барлығын жинап қоямыз. Енді бұларды жинай жуатын боламыз қазір. Жууға апарамын. И қазір мен кішкене не істеп қайтамыз, короче, обедті күтеміз. Оған дейін бізде розовый затта не бар екенін көреміз. Менде компьютер бар еді, қазір көреміз. О, менің компьютерім бар екен. Так, ішінде телефон да қалып кетуі мүмкін. Ол, так. Именно он болды. Сумканың ішінде телефон да бару керек. И біз обедтің кезінде видео түсіреміз. И қазір бізде сағат қанша болды? Он екіден отыз екі кетті. Ал мен сіздерге бірде түсіретін боламын видеоны. Всем пока. Күтіңіздер бірді. Короче, достар, сіздерге 5-ақ минут болды, ал маған жарты сағаттай болды. Короче, бізде бір болды сағат. И мен қазір видеоны жалғастырып түсіріп жатырмын. Короче, қазір мынаға бәрін салып қоямыз. Кеттік, енді обед ішетін боламыз. Ой. Қосып кетті. И мен қазір обедтімді ішетін боламын. Кеттік, давайте обедке не бар? Мыналар жуылмаған, сол баяғы менің ыдысым. Давайте алып кетейік. Суым менің, суым, кесем и талекам. Бізде қандай тамақтар бар? Мен қазір тауып келейін. Достар, менің зат тапқан заттарым осы. Мына, короче, спешасын әрлейтін боламыз. Короче, торт жегім келді, сонымен жейтін болып шештім. Ішінде розовый түс болғандықтан. Достар, мен сосын мынандай розовый түске мынандай алып алдым. И құйып алдым өзіме. Қазір ішіп аламын. Су құйып қоямын. Достар, сосын айта кететін, мен мынандай пирожнялар тауып алдым. Бұл пирожнялар, короче, не ғой? Қызыл түс, қызғылт түске кішкене жақынырақ болғандықтан мен торт нені алдым. Короче, с нелерді, пирожняларды алдым. Тәттілер ғой, короче. И менде десертке осындай мороженое, и потом бұл мороженыйдың сыртын бәрі біледі розовый екенін. Ал іші бірақ әртүрлі түсті. Короче, енді жейтін боламыз осыларды. Давай, маған ас болсын. Енді мен мороженое жеймін. Так, мынау мороженое өшіп жатыр ғой, қазір аламыз. Короче, кесені лақтырып жіберіп, талекке салып жеп жатырмын. И су ішеміз. И бағанағы напиткамызды ішеміз. Опа, болды. Короче, болдық. Енді бұны не істеп қою қажет? Енді кешті күтеміз. Примерно мен 5-терде түсіремін видеоны. Қазір мен, оказывается, ұйықтап аламын. Қазір пижамамды киіп алайын. Арқам просто ауырып жатыр. Достар, мен кішкене ұйықтап алайын. Короче, ұйықтағым келіп жатыр. Ұйықтаймын, короче, мен. Пока, достар, мен қазір ұйықтап алайыншы. Сендерді жақсы көремін, күтіңдер мені. Достар, сәлем. Қайттым бәріне. Қазір бізде кешкі ас болады. Ендеше кеттік, қазір киінетін боламыз. Вот осыны қайтадан киеміз, потому что розовый көйлек жоқ. Мен пижамамен жей салатын сияқтымын тамақтардың бәрін. Короче, бұл жерде мен түнгі болдым, потому что бес, ой. Ойбай, жағып қояйық светтердің бәрін. Так, енді табағағы заттарымызды алып келеміз. Кешкі асқа толтырып тамақ жейтін боламыз. Аны мусорға тастаймыз. Ойбай, басылып кетті, достар, қазір күтіңдер. Короче, менде бүгін осындай нелер, тамақтар. Мына су күшті екен, маған ұнатып қалды. Менде бүгін осындай түр-түрі бар, қазір жейтін боламыз осыларды. Қазір орнымызға жатқанымыз барып. Светтерді өшіремін. Ал всем пока, достар. Сіздерге менің видеом ұнаса, коммент қалдырып, лайк басып кетіңіздер. Всем пока. Мен ұйықтаймын.